Ертең Конституция күні еліміздің басты құжаты, тәуелсіз мемлекетіміздің ата заңы қабылданған күн. Мемлекеттің тұтастығы, елдің әлеуметтік-экономикалық дамуы, азаматтар құқының сақталуы, демократиялық құндылықтардың барлығы осы заңның аясына топтасқан. 1995 жылы 30 тамызда республикада бүкіл халықтық референдум өтіп, Қазақстанның жаңа ата заңы қабылданған болатын. Бұл Конституцияның 1993 жылғыдан айырмашылығы оның мазмұнының сапасында еді. Жаңа Конституцияға алғаш рет азаматтың құқына қатысты ғана емес, адам дүниеге келген сәттен одан ажырамас құқтарына да қатысты нормалар енді. Парламент туралы конституциялық бөлім өзгерістерге ұшырады, сот органдарын жоғарғы конституциялық және жоғарғы арбитраждық соттар және басқаларды қамтыды. Жер және оның қойнауы, су көздері, өсімдіктер мен жануарлар дүниесі, басқа да табиғи ресурстар халыққа тиесілі екені атап өтілді. Бастысы барлық сала бойынша азаматтар құқына басымдық берілген. Жайғана партиялар емес, әр азаматтың конституцияда жазылған әр азамат құқығы бар сайлауға сайлануға деген. Ана әкімдерді өзі сайлайды қазір. Ол да жағымызға өте маңызды. 45 аймақтарда, райондарда сондай сайланған. 25-ші жылдан бастап бүкіл жерде ол бәрі сайланатын болады. Көп осындай өзгерістер біздің конституциямызды, қазақ заңымызды мына демократиялық стандарттарға, халықаралық адам құқығының актілеріне сәйкес келтіріп жіберді.